Австралияның ең ірі әуе компанияларының бірі Квантас 5000 адамды жұмыстан шығаруды жоспарлап отыр. Бұл туралы осы кәсіпорынның атқарушы директоры Алан Джойс мәлім етті. Қысқартуға Квантастың экономикалық жағдайының мүшкілдігі себеп. Былтырғы жылдың екінші жартысында компания 212 миллион доллар шығынға батқан екен. Сондықтан Джойстың мәлімдеуінше компанияға өзіне зиян келтіре отырып жұмыс істеу тиімсіз. Айта кетсек, бүгінде Квантаста 33 мың адам еңбек етіп жүр.